Қазақстандағы АҚШ елшісінің орынбасары Джон Марк Палмершайм Қарағандыға алғаш рет келіп, Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру, сауықтыру кешенімен де танысты. Палмершайм мырза Геннадий Головкинді ержүрек батыр деп санайтын айтып, қыркүйек айында болатын кезекті жекпе-жегіне сәттілік тіледі. Сондай-ақ америкалық қонақ дене шынықтыру, сауықтыру кешеніне американдық автор Кристофер Кардозаның «Ұлы жауынгер» атты кітабын сыйға тартты. Американың Қазақстандағы елшілігі басшысының орынбасары еліміздегі ең ірі облыс Қарағанды облысына іссапармен келді. Елшінің қаламызға келгендегі дипломатиялық миссиясының бірі қазақстандық спортшының атынан ашылған спорт кешенін көру болған. Нысандарды аралаған Джон Марк Палмершайм жас спортшылармен, боксшылармен кездесіп, Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенін аралап көрді. Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешенінде болып қайттым. Маған өте ұнады. Балалар үшін спортпен айналысуға үлкен мүмкіндік жасалған. Және де Геннадийдің жеңістері жастардың спортқа деген қызығушылығын арттыра түспек. Сондай-ақ бүгін облыс әкімдігінде кездесу өтті. Қазақстан мен Америка құрама штаттары арасындағы экономикалық ынтымақтастық жайында сөз қозғалды. Алдағы екі күнгі сапарымнан қызықты кездесулерді күтемін. Геннадий Головкин атындағы дене шынықтыру сауықтыру кешені Майқұдық елді мекеніндегі Белинский көшесінің бойында бой көтерген. Нысанның құрылысы 2014 жылы басталған еді. Жаңадан ашылған дене шынықтыру сауықтыру кешенінің барлық залдары балалар үшін тегін. Палмершайм мырза Геннадий Головкинді ержүрек батыр деп санайтынын айтып, қыркүйек айында болатын кезекті жекпе-жегіне сәттілік тіледі. Америкалық елші іссапар барысында Қарағандының басты орындарын аралап, экологиялық мұражаймен де танысты. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.